Менің есімім Әділхан Кәусер Саматқызы, номер 19 гимназияның 6 сынып оқушысымын. Мұқағали Мақатаев атамыздың Фаризаға деген монологын жіберген болатынмын. Негізінде ән айтамын. Менің осы өмірдегі ұстазым өзіме мотивация ретінде беретін, ол менің ата-анам, өзімнің отбасым. Болашақта осы өнер саласында да қалғым келеді. Бұдан былай да ән айтып, би билеп дегендей өнерде қалғым келеді, бір жағынан басшылықты да таңдағым келеді. Ұйымдастырушылық қасиетім де бар, сондықтан басшылыққа да барғым келеді. Фариза. Фаризаға. Фариза жан, Фариза қыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыры жалғармыз. Бірімізден біріміз аралармыз. Тон-тон болып дүкенде тұрмасақ та, подвалдағы архивтен табылармыз. Сен мені білесің бе? Білесің бе? Жаралмаған жан екем күресуге. Жылай жүріп өтірік күлесің де, жүресің де қоясың, жүресің де. Бір итеріп кеудемнен бірі шалып, тастағысы келеді күресіңе. Фариза жан, сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым, серппесі үзіліп, тұрса дағым. Жігітінен қазақтың досты балмай, қыз да болсаң, мен саған мұң шағам. Ауырлар деп, ойлап пен мұнша хәлім, ақым болып несіне жаратылдым. Арасында қап қоймай қара түннің, қауырсынын сеземде бана тілдің. Қанат қалмады қанатымның. Қутірлікке қол болып аяң басып, құлашымды жаялмай баратырмын. Момын едім, жақсы едім, ұяң едім. Аттап өттім олардан қия берін. Енді міне, қауқарсыз құрашуды. Жия бергім келеді, жия бергім. Маңдайымнан сипаған бір жан болса, енді қалған өмірімді қияр едім. Білмеймін, бұзықпын ба, жындымын ба. Кеп тұрады тілегім мұңды мұңға. Енді қалған өмірдің құрдымын да, өлтірсе де көмбеймін шырды құмға. Нөл болады деп айтам жалтармаймын, көбейтсең де қаншама мұңды маңға. Айналаға қарайы ғанық барлап, түн кеткесін күн шығып жарық болмақ. Не туралы шырласақ, Фариза қыз, бағыштайық бәрінде халқарына. Фариза, Фариза жан, Фариза қыз. Бірімізден біріміз арылармыз. Том-том болып дүкенде тұрмасақ та, подвалдағы архивтен табылармыз. Көп рахмет, Кәусар, бүгінгі таңдаған шығармаң менің ойымша өте ерекше таңдалған. Мұқағали Мақатаев пен Фариза Оңғарсынованың арасындағы терең ерекше сезімдерін жақсы көрсететін, бейнелейтін шығарма өте мұңды. Себебі енді өзің де білетін шығарсың, осы шығарманы Фаризаға арнағаннан кейін сәлден кейін дүниеден осып кетті Мұқағали ағамыз. Шынымен де әрбір жолын терең түсінген сияқты көрінді маған. Рахмет. Жүрегіме қатты тиетін жолы осы шығарманың, ол подвалдағы архивтерде табылармыз. Мұқағали мен Фаризаның бәрі бір кітапханада болсын, басқа жерде болсын, олардың шығармалары бірге болады деген сөз. Сондықтан мен саған да тілерім, сен енді үлкен апа боласың, енді сенің де жаңағы өнерге қосқан үлесің ертең үлкен-үлкен архивтарда келешек ұрпақ үшін қалсын. Деп тілеймін. Не деген мотивация деймін, үлкен апа боласың. Бәрін апағы болады. Иә, апалар сияқты боласың бір күні. Қасымдағы отырған апалар сияқты. Архивда, живой архив. Күшті тілек деймін, да? Кәусар, алтыным сол, искусство чтения
Я считаю, и коллеги со мной согласятся, это вообще сложный жанр. Конечно. Сам по себе. Конечно. Не каждый взрослый состоявшийся актер, повествующий, да, артист, он не всегда, знаете, может передать вот именно ту мысль, ту глубину всего того, о чем он рассказывает. До мурашек. Да, до мурашек. Честно, Кавсар Жанна, вот у меня, вот я прям, это вот, это именно тот случай, когда ты слушаешь с замиранием, как будто вдох сделал, и не можешь выдохнуть, потому что думаешь, вдруг помешаю. Вот такое состояние чувства, Каусарчик, ты вот у нас у всех вызвала. Дауысы да андай, а? Коңыр дауысты. Өзінің, әр сөзі жүректен шығып атыр, қой. Жүректен шығып, бұл әмді біздің жүрегімізге қадалып атыр. Айналайын, өркенің өсе берсін, нағыз ақын екенсің. Рахмет саған. Рахмет. Жәлем. Тәттісіндай. Сіздерге де рахмет, сіздермен де танысқаныма өте қатты қуаныштымын. Біз де қуаныштымыз. Рахмет саған. Кәусар, саған көп-көп рахмет.